Абай облысында 15 мектепке жаңа автобус берілді. Заманауи жабдықталған көлікте қауіпсіздік белдігі, сүңгі қоятын сөре және бейнекамера бар. Мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған көтергіш құрылғы да қарастырылған. Автобустарды сатып алуға 184 миллион теңге бөлінген. Өңірде 3000-ға тарта оқушы енді автобуспен қатынайды. Ескі автобус болатын бұрынғыда. Аяз кезінде келмей қалады, батпақ кезінде келмей қалады, ажақ талдауына жетпей қалатын, бізді досқа дейін ғана келіп алып кететін. Қазір енді газель келгелі жақсы, суық күндері де уақытымен бірінші, екінші смен оқиды, апарып алып келеді уақытымен жүреді. Автобуста әр баланың өзінің жеке қауіпсіздік белдемшелері бар. Жаңағыдай бір жағдай болғанда, енді бір төтенше жағдай сияқты жағдай болып қалса, автобус автоматты түрде өзі есігі бекітіліп, өзі есігі ашылып, сондай жаңағы баланың қауіпсіздігін қамтамасыз ету толық жағдай жасалған автобустар. Бұның жаңағы 13 автобустың бізде жаңағы жетеуі газель форматында, ол 17 орындық балалық, ал қалған автобустар 22 орындық, ол біздің Семей қаласының маңындағы ауылды мектептерге арналған.